жау жарамас тәлі, өз қателігісіміз деймен. Ара қатынасты арамыздағы, сөйлегенім үшін өзбеймен. Балды тәтті тілей көкешім сөйле, мұны сәтті сезімге бала. Әп әдем болып кетесің кейде, сен сөйледің кезімде ғана. Ай, бәрекелді, құрметті көрмен қауым, қазақ эстрадасындағы бойы да биік, дауысы да биік. Жігер Ауыпбаев сіздер үшін ән салды. Ассаламу алейкум, Жігер. Қош келдің Таңшолпанға. Төрлет, жайғас, тек сен сөйле, сөйле деген ән ерекше екен. Өзім бірінші рет естідім, жаңа туынды ғой деймін, иә? Иә, осы мінекей күні кеше ғана студиядан шықты. Енді тұсауы кесіліп отыр. Тай-тай басып. Ұлттық арнадан, бірінші Таңшолпан бағдарламасынан тұсау кесіліп жатыр. Авторлары кім? Авторлары сөзін жазған Бағдаулет Арыстан деген ініміз. Әні алдарыңыз отырған жігіт. Өзіңіз. Сазгерлік жағынан енді біраз танылғаныңызды білеміз. Біраз әндеріңіз бар өз жаныңыздан шығарған. Қанша болып қалды өзі? Енді өзіңіз шығарған әндер бір көп емес, бір 4-5 ғана шығар. Ең танымалы, ең хитке айналғаны? Енді «Хат жазып тұр» деген әнімді өзім тыңдармандарым жақсы біледі. «Ей жаным» деген ән бар. Одан кейін бертін келе енді «Кінә кінә» деген болды. Одан кейін «Алдамадым» деген ән, «Айзере» деген әндер болды. Бәрі хит қой бұл. Құрмет көрмен қауым, Жігерге сұрақ қоям десеңіздер, тілек айтам десеңіздер, қоңырау шалыңыздар. 261-55-05 байланыс телефонымыз, Алматы қаласы коды 8-727.
қазақ эстрадасындағы ең бойшаң әншілердің бірі деп айтып отырым ғой жаңа ғана. Мен де мысалы бойым қысқа емес, бірақ сіз менен де биігірексіз. Осы бойыңыз қанша сіздің, жігер? Мен бойым 1.90. 1.90, салмағым 87-88-89. Осы ойлаймда сырт келбетіңізге қарап, сіз әнші болмағанда спортшы болар едіңіз ау шамас? Көп солай айтады. Бәлкім спортқа да кетіп қалар ма едім. Олжа... Қай түрін таңдар едіңіз егер спортқа барсаңыз? Спортқа барсам мен бокс таңдар едім. Қазір енді айналысасыз ба? Өзіңіз үшін? Кәсіби түрде болмаса да? Өзім үшін айналысам. Аптасына үш рет, төрт рет кейде жұмыс бабымен екі рет кейде барып қалатын кездер болады, бірақ қалдырмаймын әйтеуір. Қай жерге барсам да әйтеуір сол барған қаладан барынша жаңағы жаттығатын орын тауып алып кешкісін сол жаққа кетіп қаламын. Бәрекелді. Бұл керемет құптарлық жайт екен. Барша жалпы көрерменге үлгі болатын дүние десек те болады. Мына әлеуметтік желіден байқайтынымыз, аңғаратынымыз, жігер, сіз енді тыным таппайсыз. Біресе ана жақта, біресе мына жақта жүресіз, шапқылап жүресіз, әйтеуір концерт, түрлі салтанатты кештер дегендей. Осы кеше түнде ғана Астанадан келдіңіз, иә? Жалпы жұмыс барысы, ол жаққа сапардың маңызы қандай мақсатта бардыңыз? Сапар сол осындай сапар жаңағы Тұрсынбек Қабатов ағамыздың жобасына барып қайттым. Осы ұлттық арна түсіріп жатқан. Соған барып, сол жерден осы тағы бір жаңа ән бар еді, сонда тұсауын кесіп қайттым. Жұмыс бабымен көбіне барғанымыз. Жақсы. Өзіңізге тілек айтам деп хабарласқан көрерменіңіз бар екен. Алматы қаласынан Рабиға апайымызды байланысқа қосайық. Сіз эфирдесіз, Рабиға ханым. Алло. Тыңдап отырмыз. Қайырлы таң. Тыңдап отырмыз. Тыңдап отырмыз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Таңшолпан. Мына зейнеткер апаң Рабиға. Алло, саламатсыздар ма? Таңшолпан. Мына жігер балама тілегімді айтайын деп едім. Зейнеткер Рабиға апасы болады Алматы қаласы. Аха. Мына жігер балама шығармашылық кеш тілеймін, денсаулық тілеймін, еңбегі мына биік шыңдардан көріне берсін. Осы жігер балам өлең айтқанда дауысын телевизордан жоғары қойып қойып тыңдаймын. Өзін құрметтеймін, денсаулық берсін. Шығармашылық кеші қашан болады екен, соған барсам деймін. Рахмет, Рабиға апай, сізге алғысымызды білдіреміз. Теледидардың дауысын қатты шығарып қоямын дейді сіз ән салған кезде. Және шығармашылық кеші жайында сұрап қалды. Енді жеке шығармашылықты бастағаныңызға аса көп уақыт бола қойған жоқ. Дегенмен де көрермендер осындай сұрап қойып жатыр. Иә. Көп рахмет біріншіден. Рабиға апай, сізге үлкен-үлкен рахмет. Отбасыңызға амандық тілейміз, береке бірлік тілейміз. Осындай тілегіңізге рахмет сіздің. Ұл-қыздарыңыздың, немере шөберелеріңіздің қызығын көріп жүре беріңіз. Енді жеке шығармашылық кешіме келетін болсам, бұйырса, соған қазір жан салып, барлық күшімнің барын сол жеке шығармашылық кешке қарай бағыттап, соған қарай салып жатырмын. Күні-түні студиядан шықпай, таңғы сағат кейде 7-де үйге барып қаламын, кейде мүлдем үйге бармай 24 сағат студияда қонып қалып жұмыс жасайтын кездерде болып жатыр. Әрине енді қазір кейін бір ұйықтайтын кез келеді өзі. Ұйқы тынбай, қазір осы келгенімнің өзі де бір қатты бір ұйқымда қанып отқан жоқ негізі. Бірақ студияда күніге тірлік қолдан келгенше әйтеуір сол жеке шығармашылық кешімді ертерақ берсем деп соған қарай барымды күшімді салып жатырмын. Бәлкім күзге таман болып қалады деп жоспарлап жатырмыз. Қазір командамен оның барлығының жоспарын шығарып жатырмыз. Бұйырса жеке шығармашылық кешіме арнайы шақырамыз. Иә, осыдан біраз уақыт бұрын Таңшолпанға сұхбат беруге келгеніңізде сіз домбырамен ән салып берген едіңіз, жігер, есімде. Жалпы сол кезде мен өз басым үшін бұл керемет сондай әсерлі әуезді ән болды. Өйткені эстрадада жүрген жігіттердің домбыра алып шырқауы көрерменге басқаша әсер етеді екен. Алдағы кештерде болсын ескеретін шығарсыз. Әрине енді қазақтың қара домбырасын ол тастау мүмкін емес қой. Өйткені ол өзіміздің қанымыз, біздің қазақылықты білдіреді. Нағыз қазақ қазағымыз, нағыз қазақ домбыра деп. Өзім кішкене күнімнен сол жаңағы домбыра терме класында оқыдым. Біраз ұстаздарымыз бар, сол ұстаздарымыздың берген тәлім тәрбиесі бар. Сол алған нәрсемізді әрине қазақтың халықтың алдында домбырамен жыр термелерді орындау, оның барлығы бұйырса кешімде де болады. Оған дейін жыр термелерімен, толғаулармен арнайы бір тағы бір
өзімнің бір халыққа ұсынарым бар, бұйырса, осы Таңшолпан бағдарламасына тағы да рұқсат берсеңіздер келіп. Уақыты келгенде ол сүйінші жаңалықпен бөлісерсіз, иә? Сүйінші қылып алып келемін оны бұйырса. Солай? Жеке шығармашылығыңыздағы енді ерекше қолдаушылар ылғи да айтып жүресіз, бұл жолда сұрағым келіп отыр. Жигафандар жайында айтпай кетуге болмас. Жаңағы хабарласқан көрермеміз де өзіңізді бір көтеріп, бір қошеметтеп, бір желпіндіріп тастады. Жалпы әншіге осы қолдаушылары, қошеметтеушілері, тыңдармандары қаншалықты күш-жігер береді? Өте үлкен күш-жігер береді. Мінекей осыдан бір 4-5 күн бұрын ғана, көп уақыт болған жоқ, жигафандармен кездесу өткіздік. Жаңағы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде бүкіл Алматы қаласындағы барша менің қолдап келген тыңдармандарым болды. Сол жерде сыр сұхбат 2 сағат, 2,5 сағатта екен, емін-еркін. Барынша олар сұрақтарын қойып, мен барынша бір-бірімізбен жаңа тығыз байланыста болып, өте керемет сондай отырыс болды. Маған бір ерекше сыйлықтарын дайындады. Мен расын айтамын, өзі көңілім толғып, сондай мені қолдайтын тыңдармандарым, мен қолдаушыларым барына сол кезде кәдімгідей ерекше күш қуат алып, рухтанып, тағы да творчествоға деген үлкен бір тағы былайша айтқанда құлшынысымды арттырдым. Сондықтан жигафандар деп енді өздерін ат қойып алған. Жигафандарым, жандарым деп кейде мен оларға еркелетіп айтып қоямын. Ол тек Алматы қаласында емес, бүкіл әрбір қалада бар. Менің әнімді, менің жаңағы әрбір шығып жатқан әндерімді тыңдап жақсы көретін жандардың барлығы сол жигафандардың ішіне кіреді. Жигафандардың қатары көбейе берсін. Жігер, таңғы уақытыңызды бөліп келгеніңізге көптен көп рахмет. Мына сұхбатымыз өз мәресіне жеткен екен. Бізге берілген уақыт та жетті өз мәресіне. Қысқа да нұсқа таңғы тілегіңізбен қорытындылаймыз. Барша қазақ еліне тілеріміз, әрбір атқан таңдарыңыз арайлап, бақытқа қарай атсын. Бүгінгі күндеріңізге, әрбір күндеріңізге, әр атқан таңдарыңызға сәттілік, береке тілейміз. Әр қазақтың үйінде той көп болсын. Әр қазақтың үйінен елдің абыройын арттыратын, діннің қамын ойлайтын салиқалы ұрпақтар көп деп шыға берсін. Айтқаныңыз келсін. Жігер Ауыпбаев Таңшолпан бағдарламасының құрметті қонағы болған. Ардақты ағайын, қазір енді ұлттық арна эфирінде бізде арнайы бейне көріңіз. Одан кейін біз астаналық әріптестерімізге де сөз береміз. Біздің арнадан ұзап кетпеңіздер.